Айка фильмінің басты кейіпкері Айгүл Исламова Кан 2018 фестивалінде үздік әйел рөлі номинациясын жеңіп алғаны бәрімізге ортақ қуаныш. Аталмыш кинотуындының режиссері Сергей Дворцевой Шымкенттің тумасы. Шым шаһарда 29 жыл өмірін өткізген, бүгінде Мәскеудің тұрғыны. Мәртебелі мейманды облыс әкімі Жансейіт Түймебаев арнайы қабылдап, халықаралық аренадағы үлкен жеңісімен құттықтады. Я хотел в связи с этим вас поздравить. Біз сіздің туған жеріңіз Қазақстан екенін білеміз. Соның ішінде Шымкент болғаны екі есе қуаныш. Сіз кино индустрияға үлкен үлес қосып келесіз. Сіздің автобиографияңызбен де таныстым. Өте қызық. Осындай жетістікке жетуіңіз шын талант екеніңізді айғақтайды. Кан 2018 фестивалінде сіздің фильміңіз әлемдік деңгейдегі 20 киноның арасына еніп отыр. Бұл үлкен жетістік. Самал Исламованың да жеңісі бізді қуантады. Осыған орай сізді құттықтағым келеді. Кан 2018 фестивалінде үздік әйел рөлі номинациясы осы уақытқа дейін тымыды елдері ішінде Қазақстаннан басқа ешкімге бұйырмаған көрінеді. Режиссер Сергей Дворцевой Айгүл Исламованың актерлік шеберлігіне таңданысын жасырмады. Қарапайым ауылдан шыққан талантты қызды фестивальдің комиссия мүшелері бір ауыздан аталмыш номинацияға лайықты деп тапқан. Бұл сирек кездесетін жағдай. Қазақтың актрисасы Самал Исламованың обастан ақ теңдессіз талант екенін аңғардым. Кастингте көргенімде оның бриллиант екенін ұқтым. Менің режиссер ретінде жасағаным оны қолдап, дұрыс бағытқа салу ғана болды. Мен әрқашан қарапайым ауылдан шыққан қызда осынша талант қайдан пайда болғанына таңғалатынмын. Біздің салада тек қана талант емес, Самалдың өжет мінезділігі де ерекше рөл атқарды. Осы жеңіске қол жеткізгенімізде менің көзіме жас келді. Өйткені осы жеңіске Самал әбден лайықты. Кездесу барысында Жансейіт Түймебаев белді режиссерді оңтүстіктің бүгінгі әлеуетімен таныстырып, осы аймақта да кино түсіруге шақырды. Мәртебелі мейманға оңтүстікке сіңірген еңбегі үшін төсбелгісін табыстап, Қазақтың ұлттық шапанын жапты. Қасым Хабибуллаұлы, Нұрдәулет Ыбыраев, Нар Ньюс.